ғасырда Қазақстан ғылымы қалыптасып, ұлттық интеллигенция өкілдері құрылды. Олардың алдыңғы қатарында Әлихан Бөкейханов, Міржақып Дулатов, Ахмет Байтұрсынұлы тұрды. Осы және өзге де алаш қайраткерлері Қазақстан ғылымының қалыптасуына үлкен үлес қосты. Олар тіл, әдебиет, әліпби және аударма жасау істерімен айналысты. Сонымен қатар тарих, экономика, медицина, педагогика, психология секілді тағы да басқа ғылымдардың қалыптасуының алғышартын жасады. Қазақтың алғашқы тіл білімін дамытқан, ең алғаш әліпби жасаған қайраткер ол Ахмет Байтұрсынұлы. Оның әдебиет танытқыш деген еңбегі қазақ әдебиеттануының негізі болып саналады. Ал алаш қайраткері Әлихан Бөкейханов аударма ісін жетік меңгерген шебер аудармашы. Ол орыс, үнді, түркі тектес халықтардың көркем туындыларын өзіміздің ана тілімізге аударды. Сонымен қатар оқу ағарту, ғылым саласына қатысты оқулықтарды, оқу құралдарын да ана тілімізге аударған болатын. Алаш қайраткерлерінің ішінде Ғұмар Қараштың, Мағжан Жұмабаевтың педагогикалық және Жүсіпбек Аймауытовтың психологиялық ой тұжырымдары әлі күнге дейін өзінің маңызын жоғалтқан емес. Қазақтан шыққан ең алғашқы дәрігер ретінде Мұхамеджан Қарабаевты және Халел Досмұхамедовті айтсақ болады. Ал қазақтың тұңғыш құқық магистрі атанған құқықтанушы, қоғам қайраткері Жақып Ақбаев. Сонымен көріп отырғанымыздай, қазіргі Қазақстан ғылымының ең алғашқы қайнар көздері сонау алаш қайраткерлерінен және оның еңбектерінен бастау алады. Сонымен алаш қайраткерлерінің атқарған қызметі, еңбегі қазіргі егеменді еліміздің ұлттық бірегейлігі мен елдігін сақтаудың алтын көпірі және мемлекетіміздің негізі болып саналады.